Қазақ-тәжік байланысының артуы Орта Азия елдері үшін өте маңызды. Өйткені Қазақстан, Тәжікстанның ірі сауда серіктестерінің бірі. Екі мемлекеттің ынтымақтастығы артса, өзге елдердегі кейбір түйткілді түйіндер де тарқалады. Қос тарап арасындағы іскерлік байланысқа сарапшылар осындай баға берді. Су тапшылығы тек Қазақстанда алаңдатып отырған жоқ. Қазір бұл төрт бірдей елдің мәселесіне айналған. 22 миллион адам таза ауыз суға жарымай отыр. 2020 жылға қарай бұл көрсеткіш тіпті арта түспек. Орта Азия суының 85% Қытай мен Тәжікстанға тиесілі. Демек судың қалыпты қорын қалыптастыру үшін Қазақ-Тәжік байланысын арттыру өте маңызды. Егер екі ел арасындағы мәдени, гуманитарлық, экономикалық саласы тығыз байланысты болса, онда алдағы уақытта жаңағы осы түйткілді Қазақстан үшін су мәселесі ол біртіндеп шешіледі деген сөз. Яғни Орталық Азияда трансшекаралық су мәселесі біртіндеп шешіледі. Мысалға қазіргінің өзінде Қазақстан Азия мемлекеттерінің арасында су тапшылығы бойынша 8-ші орында ғой. Міне бұл мәселені шешуге сондықтан да Қазақстан Тәжікстанмен тығыз қарым-қатынас орнатуға тәуелді және мұқтаж. Қазақстан мен Тәжікстан президенттерінің жолығуы тек екі ел үшін ғана емес, Орта Азия үшін тиімді кездесу болды. Өйткені бұл кездесуде су мәселесінен бөлек экономиканы дамытуға бағытталған біршама шешім қабылданды. Нақтырақ туризмді дамыту, табиғатты сақтау туралы сөз қозғалды. Ауыл шаруашылығы саласындағы келісімдер, екіншіден бұл кеден саласындағы алдын ала мәліметтер алмасу келісімдері, бұл екі мемлекет арасында тауар айналымын жеделдету, бизнес өкілдері үшін өте жақсы бастамалар, стратегиялық тұрғыда, экономикалық, әлеуметтік тұрғыда маңызды мәселелер көтерілді. Және осы енді діттеген мақсаттарға жету үшін екі елдің үкіметі бірлесе жұмыс істейді деген сенімдемін. Қос елді бір-бірімен тарихы, мәдениеті мен руханияты тығыз байланыстырады. Мемлекеттер арасындағы дипломатиялық қатынас 1993 жылы басталған. Содан бері Қазақ-Тәжік байланысы ажыраған емес. Керісінше жылдан жылға артты. Қазір Қазақстан Тәжікстанның ірі сауда серіктестерінің бірі. Рушан Садабек, Олег Федоров, Астана Таймс.